Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Қаз Бизнес. Бұл видеода біз топ 3 сайт, ақша табуға арналған, көрсететін боламыз. Ал ендеше бастайық. Топ бірінші сайт ол ВК серфинг. Бұл жерде сіздер 50 рубльдан бастап шығара аласыздар. Міне, выплата тек суббота күндері болады. Способ вывода средств: WebMoney, телефон, Яндекс Деньги, Киви кошелек, Payeer. Бұл жерде сіздер лайк және подписка арқылы ақша таба аласыздар. Міне, осындағы адамдардың подписчигі болып және де лайк қойып, олардан ақша табасыздар. Бұл жерде тек қана ВК, Инстаграм, ТикТок қана соцсеттерден ақша табасыздар. Ал Ютуб, Фейсбуктардың кейді кейін қосады. Ал ендеше екінші топ сайт ол Инстаграм 477.ру сайты. Бұл жерде сіздерде Инстаграмнан лайк, подписка қойып ақша табасыздар. Бұл жерде ВК серфинг сияқты задание аз келмейді, өте көп, күніне 100-200 рубльге табуға болады. Бұл жерде минимальный сумма, міне, көрсетіп тұр. Және де Киви ол идентифицирован болу керек. Бұл жерде мен ақша шығарғанмын. Бұл екінші сайтым менің, яғни екінші сайт. Бірінші сайтта мен маған беріп жіберген, подписка жасап жүргенмен, сондықтан подписка жасамаңыздар. Ол топ үшінші сайт ол ВК Шторм. ВК Штормда сіздер өздеріңіздің сүйікті соцсеттеріңіз ВКонтакте арқылы ақша таба аласыздар. ВКонтактедегі сообществоларға тіркеліп, поинт жинайсыздар. Поинтты мына биржаға басы 1000 поинтты, яғни 26 рубльге айырбастайсыздар. Одан кейін «Вывод» деген батырманы басып, мына отырған кез келген кошелекке аударып жібере аласыздар. Бұл жерде де моментальный вывод ол суббота күні және де минимальный сумма 15 рубль. Ал ендеше сіздерге сайттар ұнаса, видеоға лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен болған мен, Қаз Бизнес.